Осы апатты жылу электр орталығын қожайыны мемлекетке 1 теңгеге сатпақшы. Бизнесмен Александр Клебановтың бұл ұсынысы мәжіліс депутаттарының ашуын туғызды. Екібастұздағы жағдайды көріп келген Ерлан Саиров қаланы Саршынақ сарайазда жылусыз қалдырған кәсіпкер халыққа мемлекетке келтірген залалды қоса өтеу керек деген талап қойды. Осыдан екі күн бұрын әкімшілікте жиналыс болды, сол жерде Клебанов мырза болды. Бұл мәселені біз ол кісіге қойдық. Ол кісі бізге айтты, біз қазіргі таңда біздің нысан бір теңгеге мемлекетке сатамыз деп. Біз айттық, жоқ, олай болмайды. Ең бірінші, сіздер осы кәсіпорында елікке алған кезде анау осы кәсіпорынның степен износшысы қандай болды, қазір қандай. Соның айырмасын анықтап, сол айырманы төлеу керек. Және екінші, әрине, бүгінгі таңда енді Қазақстанның халқы қазір қиналып жатыр. Сондықтан сол Екібастұздың халқына хотя бы жаңағы моральный ущерб төлеу керек. Клебановтың өзі орталықтан бір теңге де пайда көрмедім, сондықтан осылай бағалаймын деп уәж айтқан екен. Екібастұздағы жылу құбырларының 90%-дан астамы шіріп біткен дейді депутаттар. Ал сол апатты жағдайдағы жылу электр орталықтары мен магистральды желілерді жаңғыртуға қалталылар ақша құйғысы келмейді. 2015-2022 жылдар аралығында жылу желілеріне жөндеуге бөлінген мемлекеттің миллиардтары да мәселені шешпеген.